Ресейдің бірнеше банкі өздерінің инфрақұрылымдарына кибер шабуылшылардың желегенін айтады. Оған көрші елдің қаржы ұйымдары қалай тойтарыс беруде? Толығырақ Мәскеудегі меншікті тілшіміз Дана Нұржан айтып берсін. Ресейдің ең ірі банктерінің бірі бірнеше сағат бойы кибер шабуылға тап болды. Қауіп сейілгенше жұмыс тоқтатылды. Ақша аудару үшін клиенттер банк бөлімшесіне келіп, қағаз құжаттарды толтырды. Тот ущерб, который они понесли, можно... Келтірілген залалды тек шамамен бағалауға болады. Бұл кезде ешқандай төлем өте алмады. Банк беделін былай қойғанда, қарыз жағынан да келген шығын көп. Мысалы, электрондық коммерциямен айналысатын компания жұмысының DDoS шабуылы кезінде 1 минутқа тоқтап қалуы 1 миллион рубльге жуық табыс жоғалады деген сөз. Банкте де солай. Сараптама орталығының мәліметі бойынша, ресейлік банктерге DDoS шабуылдарының орташа ұзақтығы 1 жылда 6 есеге артып, 192 минутқа жеткен. Былтыр ең ұзақ кибер шабуыл 87 сағатқа созылса, биыл сарапшылар бірнеше күнге созылатын шабуылдар туралы айтып отыр. Мұндай кибер шабуылдың нәтижесінде клиенттердің жеке деректері ұрланады. Хакерлер бұл ақпаратты желіде сатады, немесе ақысыз да жариялайды. Мәселен, танымал тамақ жеткізу компаниясының деректерін ұрлау нәтижесінде кибер қылмыскерлер миллиондаған ресейліктер туралы ақпаратты жинап, арнайы сайт ашты. Онда пайдаланушының мобильді нөмірі бойынша оның нақты мекен жайын, ай сайынғы шығындары мен сатып алған тауарлары туралы ақпаратты, тіпті төлқұжат деректерінде табуға болады. Опять же, многих людей затронуло. Бұл көптеген адамдарға әсер етті. Олар деректердің көпшілікке тарағанын ұнатпады. Мысалы, осының салдарынан мекен жайын жасырған адамдар үйлерін ауыстыруға мәжбүр болды. Әрине, өтемақы алу үшін сотқа жүгінгендер де бар. Бірақ бұл іс бойынша шағымдарды сот қабылдаған жоқ. Кибер қауіпсіздікпен айналысатын орталықтардың мәлімдеуінше, қазір ірі компаниялар үшін басты қауіп ол жоғары кәсіби хакерлік топтар. Орта және төмен деңгейдегі шабуылдаушылардың әрекеттері негізінен банк клиенттеріне бағытталған. Мұндай хакерлер шоттардан ақшаны тікелей ұрлау үшін көбінесе әлеуметтік инженерияны пайдаланады. Өткен жылы алаяқтар банк клиенттерінен тікелей 14 миллиард рубль ұрлаған. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден, Хабар 24.